Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге мен Жансая. Бүгін фарштан осындай өте керемет дәмді тағам әзірлейтін боламын. Рецебі өте оңай және қолжетімді. Міндетті түрде үй жағдайында дайындап көрсеңіздер болады. Ең алдымен подливкасын дайындайтын боламыз. Ол үшін пиязды, түрлі түсті бұрышты, сәбізді, помидорды, картопты жақсылап араластырып, тұз, дәмдеуіштер салып 20 минутқа бұқтырып қоямыз. Алдағы видеоларда көптеген қолжетімді оңай рецептермен бөлісетін боламын. Ол үшін егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, подписаться батырмасын басып қойыңыз. Котлеттерімізді дайындайтын боламыз. Ол үшін тартылған сиыр етінің үстіне майдалап ұсақтап туралған пияз, шикі күріш, тұз, дәмдеуіштер салып жақсылап араластырамыз. Қайнатылған жұмыртқаны ортасынан бөліп дайындап алдым. Енді котлеттерді дәл видеодағыдай жасайсыздар. Сопақша қылып немесе дөңгелек етіп жасасаңыздар болады. Ал енді котлетіміздің қиярын дайындайтын боламыз. Ол үшін 2 жұмыртқа, тұз және 2 ас қасық ұн қажет. Барлығын біркелкі етіп жақсылап араластырамыз. Котлеттерді қиярға жақсылап аунатып, қызып тұрған майда пісіреміз. Бұл тағамды менің отбасым, балаларым барлығы жақсы көреді. Себебі өте дәмді болып шығады. Және балаларым осы тағамды күнде дайындауымды сұрайды. Осылай шеттерінде жақсылап пісіріп аласыздар. Подливкамызға кішкене су құйып, қайнағаннан кейін котлеттерді үстіне орналастырып шығамыз. Бетін жауып, баяу отта 30 минут пісіреміз. Мінекей түскі асқа да, кешкі асқа да өте ыңғайлы әрі дәмді тағамымыз дайын. Өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.